бәріне айтам, маған бір баспана беріндерсім, ештеңе қаламайма сендерге. Маған баспана керек. Айсәуле Өмірбекова екінші топ мүгедегі, жұмыссыз үш баланың анасы. Ұлы Алихан 19 жаста, үйдің жалғыз тірегі де осы жігіт. Жайсаңдағы мамандандырылған арнайы оқу орнын тәмамдап, құрылысшы дипломын алған. Жазда жұмыс істеп анасына қолғабыс етеді. Ал Динарасының ақыл есімде ауытқуы бар. Жалғызілікті әйел қала сыртындағы саяжайда пәтер жалдап тұрады. Айына 50 мың теңге төлейді. Жәрдемақымен ғана күнелтіп отыр. Балаларымның өз үйі жайлы пәтері болу үшін несие алуға да дайынмын, дейді ол. Мен сауатсыз болған шығар, оқу білмеймін ғой, сауатсыз болған шығар, мен итере береді, итере береді. Өздері айтады, береміз дейді. Мен 2% мен хочу үйді алуға кредитке. Кредит төлеп отырайыншы, 20 мың бруге төлегенше дейін, үй қалайды балдарым деген. Бірсіне келеміз, әкесіне айтып едім, бір үй баспана, бір бөлме алып бер дедім әкесі. Я ойланам деді. Оны әкесі де ойланбайды ғой. Айсәуле жағдайын айтып, әкімдіктің табалдырығын тоздырды. Алайда тұрғын үй тек кезекпен беріледі. Әлеуметтік жағынан осал топқа арналған бақытты отбасы бағдарламасының өз ережесі бар. Қазіргі таңда бақытты отбасы бағдарламасына қатысуға толықтай мүмкіндігі бар. Егер қазіргі таңда тұрақты табысы болмаса, 6 айдан кейін осы бағдарламаға қатысуға толықтай мүмкіндігі бар. Дегенмен егер кезегін күтем десе, кезегіне сәйкес алдыңғы уақытта пәтерін алатын болады. Шаһарда 24 мыңнан астам ақтөбелік баспана кезегінде тұр. Айсәуле Өмірбекова болса 3 мыңыншы болып тіркелген. Ерлан Мұқан, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.